Баршаңызға қайырлы күн, сүйікті менің оқырмандарым. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге өте керемет, қазіргі таңдағы хит болып жатырған, пісіруді қажет етпейтін керемет дәмді салат рецептісімен бөлісетін боламын. Видеомды соңына дейін қарап, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Алдымен осы алмұртты қабығын ашып, үлкен кубиктармен турап алатын боламын. Мында мен осылай үлкен көбіктермен турап алдым. Жұмсақ алмұрттарды таңдаңыздар. Салатқа күшті дәм береді. Мында менде консервідегі ананас. Салаттың құрамына пайдаланатын болам. Суға қайнатып алған қызылша. Бұны да үлкен көбіктермен турайтын болам. Осылай салатымыздың құрамына сала берем. Менің қолымда натуральный мед. Осы медпен салатымды араластырып алам. Араластырып алған салатымызды осылай тарелкеге әдемілеп орналастырып алам. Мында менде қолымда микс шөптер бар. Осыны әбден жуып, кептіріп, ыдысымызға саламыз. Шөптердің де үстіне мед салып, дұрыстап тұрып араластырып аламыз. Мұнда менде тарелкеме орналастырып алған салатымның үстіне медпен араластырып алған микс шөптерді әдемілеп қоятын болам. Міне осылай жасап алдым. Жасап алған салатымның үстіне әдемілеп кедровый орехты себетін болам. Орехты қуырып алсаңыздар, дәмі өте күшті болады, қуырылған орехтың. Осы бір грушаны салатымызды әрлеуге пайдаланатын болам. Міне біздің салатымыз дайын болды. Міндетті түрде дастарханыңыздың сәнін келтіретін осы салатты жасап, менің каналыма тіркеліп кетуді сұраймын.